Біз ілім берген адамдардың дәрежесін көтердік дейді. Ярфаиллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат дейді. Иман келтірген адамдар бар, білеміз дейді. Солардың арасында тағы да бір топ бар дейді. Олар кімдер? Олар Алла тағала оларға шариғаттың білімін, Құран хадистің ілімін тереңін беріп қойған адамдардың дәрежесін сол иман келтіргендердің үстінде көтеріп қойдық дейді. Сондықтан да Алла құрметтеген ілімді сіздер аяқасты қылмаңыздар, сіздер құрметтеңіздер. Мән юаззим шаайраллахи фа иннаха мин тақуал қулуб. Кімде-кім Алланың белгілерін құрметтесе, Алланың әмірлерін, жақсылық, жамандық, тыйымдарын, әмірлерін құрметтесе, иманды, исламды құрметтесе, бұл сол адамның жүрегінде құдайшылдықтың бар екендігін көрсетеді дейді. Құранды жағып жатқан адамдар, олар осы аятта жоқ адамдар. Құран бұл Алланың сөзі. Сол сөзді кім аяқасты қылса, оның жүрегінде құдайшылдығы жоқ, Құдайдан қорықпай кеткен, Құдайдан безіп кеткен адам деп айта берсек те болады.